Ел жаңалықтарына оралайық. Өскеменде 5 қабатты тұрғын үйдің 3-ші қабатындағы бір пәтердің балконы опырылып, әйел адам құлап кетті. Оқиға орнына келген жедел жәрдем дәрігерлері биіктен құлаған әйелді ауруханаға жеткізді. Абырой болғанда оның ешбір жері жарақат алмаған. Ал балкон құлаған пәтерде тағы бір бала болған. Оны сол маңдағы тұрғындар алып шығып, туыстарына табыстаған. Ал балконның неліктен құлағанын жауапты мекеме анықтайтын болады. Дегенмен Өскеменде 70-80 жыл бұрын салынған әбден тозған көп қабатты үйлер өте көп.